Алматы облысында білім саласындағы жемқорлық әшкереленді. Мектеп есепшілері 13 адамның атынан жалған құжаттар әзірлеп, ай сайын бюджеттен заңсыз қаржы жымқырып отырған. Сөйтіп 610 миллион теңгені қолды қылды. Есепшілер қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Іс сотқа жолданды. Бұл жөнінде аймақтағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметі мәлімдеді. Бір есепші кінәсін мойындады. Ол өзі келтірген залал көлемін, яғни жымқырған 81 миллион теңгені мемлекетке қайтарды. Сонымен қатар облыста жалған дипломдарды пайдаланудың 110 фактісі анықталды. Олардың қатарында 5 мемлекеттік қызметші мен 11 оқытушы бар. Енді қалған 5 бухгалтерге қатысты іс әрі тергелуде. Қазіргі таңда шамамен келтірген залалының сомасы 500 миллион теңгеден асты.